Ассаламу алейкум, ардақтағы айын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев қаламызда өткен жылы салынған Сарыарқаның зауытының жаңа технологиямен өндіру жұмыстарын барып көрді. Сондай-ақ Тау-кен темір кәсіпорны кремний зауытының алдағы жылдары атқарылатын жаңғырту жұмыстарымен танысты. Қарағанды облысының полицейлері Теміртау қаласында екі адамды атып өлтірген күдіктілерді іздестіруде. Қаза тапқандардың достарының айтуынша, күдіктілер Теміртау қаласында автослесарь болып жұмыс істеген. Кейінгі уақытта балалардың суға кетуі жиілеуде. Қайғылы оқиғалардың алдын алу мақсатында жас құтқарушылар жарыс ұйымдастырылды. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев қаламызда өткен жылы салынған Сарыарқаның зауытының жаңа технологиямен өндіру жұмыстарын барып көрді. Сондай-ақ Тау-кен темір кәсіпорны кремний зауытының алдағы жылдары атқарылатын жаңғырту жұмыстарымен танысты. Кәсіпорын 2019 жылға дейін 1,5 миллиард теңге тұратын инвестициялық бағдарламаны іске асыруды жоспарлауда. Сарыарқаның зауытының басшылары қонақтарға нан тоқаш өнімдері мен өндірістің технологиялық ерекшеліктері мен өндірісте қолданылатын әдіс-тәсілдерін және келешектегі жоспарлары туралы баяндап берді. Кәсіпорын онда ыдыс сақтау орнына су өңдейтін бөлмесі кондитерлік цех пен қалыпты нан пісірілетін туннельдік пеші бар кешеннен тұрады. Одан кейін зауытта шығаратын нан тоқаш өнімдерінің көрмесі көрсетілді. Аталмыш кешен қаламыздағы сауда орындарының көпшілігін қамтамасыз етеді. Сағынтаев бастаған министрлер сапар барысында Тау-кен темір кремний зауытына да барды. Онда кремний ерітінділерін шығару, тазарту, құю цехтары мен сақтау қоймаларын аралап көрді. Одан кейін компания кеңсесінде жиын өткізіліп, министрлермен бірге облыс әкімі мен өңірдегі үлкен компания басшылары да қатысып пікір алмасты. Аймақ басшысы аймағымыздағы ірі кәсіпорындардың атқару қызметтерімен таныстырып өтті. Сондай-ақ облыстағы өндіріс өлкенің мәселелерін де тілге тиек етті. Оның ішінде жаңа медициналық орталық пен жылу беру орталықтарын модернизациялауда кезекте тұр. Аймағымызға облыстық жаңа клиникалық аурухана қажет. Клиникалық аурухана 1946 жылдары салынған және әбден ескерген. Ал жаңа құрылғыларды орнатуға ғимараттар әрі ыңғайсыз. Республикалық бюджеттен қаржы бөлу үшін жобалық сметалық құжаттары дайындалуда. Екінші онкологиялық диспансерінде жағдай мәз емес. Онда да бөлмелер тар, науқастар сыймайды, құрылғылар тығыз орналасқан. Бүгінде қосымша ғимарат салу жоспарлануда. Жиын барысында Бақытжан Сағынтаев технологиялық модернизация шараларын кәсіпорын басшыларымен бірлесе талқылады. Өнім өндіру көлемін үлкейткен сайын кәсіпкерлер пайда табуды көздейтіні рас. Бұл кезде табиғи ресурстарын тиімді пайдалану көздерінде тиімді қолдану керек. Біз ертеңгі күнде ойлауымыз қажет. Өндірістерді модернизациялау кезінде халыққа қажетті сапалы және коммерциялық тиімді өнімдерді өңдеу саласына мән беру қажет. Сонымен қатар жұмыскерлердің жағдайында жасау керек. Премьер-министр облыс әкіміне жұмыс жасап тұрған кәсіпорындарды заманауи түрде жаңғыртып, нәтижесінде қысқарған жұмыскерлерді қайта оқытып, оларды жаңа технологияға сай даярлауды да ескертті. Ерлан Жақанұлы, сіз баяндамаңызда ол мәселелерді айтқан жоқсыз. Сіз облыстағы ірі кәсіпорындарға емес, бәріне де жауап бересіз. Жаңа техникалар келгенде жұмыскерлер қысқарады. Сонда олар қайда барады? Оларды кәсіпорындар қайта оқытсын. Қаншама еңбеккерлер қаңғып кеткен. Компаниялар осы жағдайда ескеруі тиіс. Ол облыс әкімдігінің тікелей бақылауында болуы керек. Премьер-министр сала басшыларына көтерілген сұрақтарды жедел қарап, шешуді тапсырды. Оған қоса өнімдерді экспорттау мәселесі Еуразиялық одақтың мемлекет басшыларының кеңесінде талқыланатынын атап өтті. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бақытжан Сағынтаев Қарағанды облысындағы сапары барысында Теміртауда моноқалалар дамыту бағытында жиын өткізді. Онда шағын қалалардың әкімдері баяндама жасады. Еліміздегі ірі зауыттардың көпшілігі моноқалаларда орналасқандығын атап өткен премьер-министр өндіріспен қоса қосымша салаларды дамытып, инвестиция тартуға мүмкіндіктер мол екенін де атап өтті. Жиынға қатысушылар өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы аясында моноқалаларды өркендету жобаларын қарастырды. Бағдарлама барысында тиімді жобаларға инвестиция тарту және шағын және орта бизнесті дамытудағы өзекті мәселелер де талқыланды. Жиында Кентау, Степногорск, Теміртау қалаларының басшылары баяндама жасады.
Сағынтаевтың айтуынша, негізгі үлкен кәсіпорындар шағын қалаларда орналасқан. Ол кәсіпорындарда мамандарды оқыту қайта даярлау базасында құруға болады. Сондықтан технологиялық жаңғырту жұмыстарын жүргізгенде елбасының тапсырмасына орай жергілікті халыққа тиімді жағдайлар жасалу керек. Келешекте моноқалалар жергілікті тұрғындардың белсенділігіне орай дамиды. Кәсіпкерлер сондықтан туризм ауыл шаруашылығында қоса дамытуға күш салу керек. Біз үнемі айтамыз, кәсіпкерлер жергілікті жағдайына қарасып көмектесуі тиіс. Егер олар сол жерде тұрса, сол өңірдің қазынасы мен халқының арқасында байса, неге ол халықтан бөлінуі тиіс? Кәсіпкерлер өздері тұратын туған өлкенің өркендеуіне үлес қоссын. Жиын барысында ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов пен инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек те баяндама жасады. Шенеуніктердің пікірінше, президент мемлекеттік органдардың ашықтығын және моноқалаларды дамыту үшін пайдалы инвестиция тартуды ескерткен. Сондықтан инвестиция тартқанда барлық жағдайды ескере отырып, халыққа да, кәсіпкерге де, мемлекетке де тиімді болатындай шаралар жүзеге асырылуы тиіс. Жаңабек Наров, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дегенмен Қарағандыға үкімет басшысының келуі қала тұрғындарының бәріне бірдей ұнай бермеді. Себебі бұл күні премьер-министр келді деген желеумен полицейлер қала тұрғындарына дөрекілік танытып, еркін жүрулеріне мүмкіндік бермеген. Мысалға, әлеуметтік желіде тез тараған Теміртаудағы полиция қызметкерінің ерсі әрекеті қала халқының наразылығын тудырып отыр. Дүкенде жүрген ер адамды күштеп сыртқа шығармақ болған құқық қорғаушы қызметтік әдепті сақтамады, дейді куәгерлер. Күні кеше ғана барлық әлеуметтік желілерде жарияланған мына бейнежазба Теміртаудағы дүкендердің бірінде түсірілген. Оқиға Қарағанды қаласында сапармен премьер-министр Бақытжан Сағынтаевтың келетін күні орын алған. Дүкенге кірген орта жастағы ер адамға көлігіңді ал деп дөрек әрекеттер жасаған полицей бейнежазбаға анық түсіп қалған. Үш минутқа созылған бейне жазбада ерсі қылық көрсеткен құқық қорғаушыға түкеннің күзетшілерінде қосылғанын байқауға болады. Салдарынан ер азаматты полицей мен күзетшілер күштеп далаға шығарады. Бұл бейне жазбада әлеуметтік желілерде таралған соң аймақ тұрғындар өз наразылықтарын жеткізді. Олардың айтуынша шенділердің Қарағандыға сапары кезінде қарапайым халық зардап шегеді. Сондай-ақ елсенген құқық қорғаушының әрекеті жазасыз қалмас екен, дейді қала халқы. Ал аталған іс бойынша қазір Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті тергеп тексеру шараларын жүргізіп жатыр. Жанайдар Мәкендастан, Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының полицейлері Теміртау қаласында екі адамды атып өлтірген күдіктілерді іздестіруде. Мерт болған қос азамат кикілжің барысында атылған деген жорамал бар. Олардың денелері 28 шілде күні қала шетіндегі гараждар маңынан табылған. Қаза тапқандардың достарының айтуынша, күдіктілер Теміртау қаласында автослесарь болып жұмыс істеген. Қазіргі таңда Қарағанды облысы мен басқа да аймақтар бойынша қос күдіктіні жаппай іздестіру шаралары жүргізілуде. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті істің тергеліп жатқанына байланысты аталған қылмыс бойынша мардымды ақпарат таратпай отыр. Ал 5 жасар бүлдіршінді зорлаған мойындаған күдікті бұған дейін де кісі өлтіріп істі болғаны белгілі болды. 50 жастағы азамат 16 жылын түрмеде өткізген болып шықты. Сәтпаев қаласының тұрғыны Қарағанды облысының Қаражал қаласындағы түрмеде отырған екен. Қасақана адам өлтірген азамат 16 жыл бойы жазасын өтеп, абақтыдан 1,5 жыл бұрын ғана босатылыпты. Туыстары бостандықта сүйіктісі мен жұмыс таба алмай қиналған азамат сұмдыққа осыдан барғанын айтады. 50 жастағы Серік есімді күдікті бүлдіршінді бір тәулік бойы зорлаған еді. 23 шілде күні күндізгі сағат 10-лар шамасында аулада ойнап жүрген қызды су беремін деп үйіне кіргізіп, таңғы 5-ке дейін ойына келгенін істеген болатын. Ал қылмысқа барған толықтай мойындаған азаматты қараушы соққыға жығып жұмыстан қолды. Бірақ сержант пәтерін кепілге қойып, көп ұзамай бостандыққа шықты. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі жекеменші клиникаларға қанатын кеңге жайға мүмкіндік бермек. Сарапшылардың болжамы бойынша жаңа жүйе өз күшіне енгеннен соң еліміздегі медициналық көмек көрсетудің деңгейі айтарлықтай өспек. Ауруханалар жоғары санатты жабдықтармен, қымбат дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етіледі.
Көз микрохирургиясын орталығы жаңа жүйенің тиімділігіне үміт артып отырған жеке меншік медицина мекемелерінің бірі. Қор мен клиника арасында шарт жасалған жағдайда ғана коммерциялық клиникалардың дәрігер жазып берген дәрілік заттар әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры есебінен беріледі. Міндетті сақтандыру жүйесінде емханалық амбулаториялық көмек көрсеткен кезде уәкілетті орган бекіткен белгілі бір ауруларға шалдыққан азаматтарға тегін немесе жеңілдікпен берілетін дәрілер тізімі бойынша дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету көзделген, дейді орталықтың дәрігері Дина Көппаева. Мемлекеттік әлеуметтік медицина сақтандыру аясында сақтандырылған азаматтарға жоғары технологиялық медициналық қызметтері, стационарлы алмастыратын технологиялар, ұзақ мерзімді ми күтім, амбулаторлық дәрілермен қамтамасыздандырылған амбулаторлық емханалық көмек көрсетілетін болады. Мемлекеттік әлеуметтік медицина сақтандыру аясында біздің клиникада жоғары технологиялық көмек көрсету мүмкіншілік береді деп ойлаймын. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізудегі мақсаты халықтың медициналық көмекке жұмсайтын жеке шығындарын қысқарту болып табылады. Сақтандырылған азамат міндетті сақтандыру шеңберінде ұсынылған пакет үшін қосымша ақы төлемейді. Естеріңізге сала кетейік, жұмыс берушілер төлейтін жарна әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына ағымдағы жылдың 1 шілдесінен қабылдана бастаған еді. Қор міндетті әлеуметтік сақтандыру шеңберінде көрсетілген медициналық қызметтер үшін төлемді 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап аударады. Фариза Албаева, Айдана Несіпбай, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кейінгі уақытта балалардың суға кетуі жиілеуде, қайғылы оқиғаларын алдын алу мақсатында жас құтқарушылар жарысы ұйымдастырылды. Сайыс Теміртау қалалық факел балалар лагерінде облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қолдауымен өткізілді. Жарысқа қатысушылар төтенше жағдай қызметінің қаншалықты білетіндерін сайыс барысында көрсетті. Сайыста Теміртау қалалық факел лагерінің балалары Бұқаржа ауданы Токарев орта мектебі, Абай ауданды 10-шы гимназия және Қарағанды қалалық 4-ші мектебінің оқушылары 4 команда сайысты. Жалпы 60-қа тарта жасөспірім қатысты. Бұған дейін жас құтқарушылар сайысы аудан қалалық деңгейде өткізілген. Теміртау қалалық жасөспірімдер командасы Белоруссиядағы жас құтқарушылар додасында 3-ші орынды иеленген. Мен факелге 2-ші рет келдім. Мына жерде жарыс ұйымы спасатель болыпты. Біз көп дайындалдық. Бәрі қиын болды. Но біз тедік, бәрі жақсы. Сайыс 6 бөлімге бөлініп, төтенше жағдай департаментінің қолдауымен алғаш рет облыстық деңгейде ұйымдастырылды. Онда командалар оқыс жағдайға ұшыраған адамды тиісті орынға денсаулығына зақым келтірмей жеткізу, алғашқы медициналық көмек көрсету, техникалық апаттан, өрттен, судан құтқару бойынша жарысты. Шараға 52-859 әскери құтқару бөлімінің құрал-жабдықтары қолданылды. Бұл сайыс балалардың төтенше жағдайдағы білімдерін арттырып және болашақ мамандарды дайындауға да септігін тигізбек. Біздің мақсатымыз балалардың өздерінің дайындықтары болу керек. Әр түрлі жағдайларда, төтенше жағдайлар болып қала ма, сол уақытта қалай өздері осы білген, үйренген қолдануға және одан кейін жаңағы біздің органдарға кіргісі, жұмысқа тұрғысы келетіндер ары қарай оқуын бітіріп біздің жұмыстарға кіріп орналасуға болады деп айтамын. Облыстық додаға қатысушылар аудан қалаларда жеңімпаз болып іріктелген балалар. Сайыста 3 орын белгіленген. Жарыста Бұқар-Жырау ауданы Теміртаулық факел командалары 1-ші орынды иеленді. Жеңімпаздарға кубок пен дипломдар және естелік сыйлықтар тапсырылды. Төтеншеліктердің айтуынша, жас құтқарушылар сайысының аясы алдағы уақытта кеңейтіле түспек. Жаңабек Нарып, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтардың көбі омыртқа ауруларынан зардап шегуде. Бүгінгі таңда ересектер түгілі омыртқа сырқаттары жаңа туған сәбилерде де жиі кездеседі. Атап айтқанда мидың зақымдануымен бұл шеге дистониясы синдромы балалар арасында күрт өскен. Бұл диагноздардың ошағы атлант деп аталатын 1-ші мойын омыртқасының жылжып кетуінен болатын аурулар. Мұндай жағдайға ұшырай қалсаңыз, сізге атлант сау омыртқа орталығы көмектесе алады. Озық технологиялы бұл орталық ересектер мен балаларда кездесетін омыртқа сырқаттарын ешбір отасыз емдеуге мүмкіндік береді. Омыртқа сырқатынан туа салып зардап шегіп жүргендердің бірі Генрик Зарагелян. Шайлық Генрикке қойылған диагноз бұл жігіт дистониясы синдромымен атланта сүйегінің жылжып кетуі салдарынан баланың қозғалыс қабілеті төмендеп, мойын қисаюы пайда бола бастаған. Бұл аурудың белгілері балалардың жиі жылауы мен қозғалыс төмендік және басын өздігінен ұстай алмауымен байқалады.
Барлық тексеру шараларын жүргізген соң кішкентай Генрикке Атланта сауықтыру бағдарламасы бойынша емдеу шаралары жүргізіле бастады. Ал 7-ші шілде күні емделушіге бірінші Атланта омыртқасын түзету процедурасы жүргізілді. Емдеу бағдарламасынан кейін 17 күн өткен соң баладан органикалық патология анықталмаған. Демегенде Генрикті ортопедиялық тұрғыдан толық сауықты деуге болады. Омыртқа сүйегінің жылжуы көбіне әйелдер арасында босану кезіндегі қателіктерден пайда болады. Ол үшін Атлант сауықтыру орталығында арнайы бағдарламалар да бар. Онда осы омыртқа сүйегінің жылжуынан туындайтын сырқат түрлерін жоюға көмек көрсете алады. Атлант орталығында сырқаттарды қауіпсіз түрде емдеуге арнайы әдістеме дайындалған. Мамандардың айтуынша, мойын омыртқа сүйегінің ақауын түзетсе, онда адам денесі уақыт өте өзін-өзі қалыпқа келтіреді. Если у вас есть нарушение осанки, головная боль, боли, егер сіздің басыңыз ауырса, беліңіз ауырса, немесе көру қабілетіңіз нашарлап, қол аяқтарыңыз ұйып қалатын болса, онда біздің орталыққа келіңіз. Біздің мамандар дереу тексеріс жүргізіп, ауру себебін анықтап, тиісті ем-дом бағдарламасын жасайды. Атлант орталығының мамандары 5 жыл емдеу жұмыстары барысында 5000-нан аса ем шараларын жүргізген. Соның арқасында науқастар қымбат дәрі-дәрмекке де сынықшыларға да жүгінбей толықтай емделіп кеткен. Следующее изменение. Ребенок стал более активен. Сама села через шпагат. То есть пластика была очень хорошая. Видела, что людей прежде всего интересует здоровье и клиента и результат. Не цели для того, чтобы сделать рекламу и привлечь побольше людей, а именно доказать, что это необходимо прежде всего для здоровья и будущего. Чем раньше вы приведете свое дитя, тем лучше будет результат и тем дальше будет меньше проблем со здоровьем. Осы орталықтың көмегіне жүгінем деушілер Ерубаева көшесі 58-ші 8-ші бөлмеге немесе 36-50-00, сонда яқы 8-708-436-50-00 нөміріне хабарласуларына болады. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал футболдан Қазақстан премьер-лигасының 22-ші тур аясында қарағандылық Шахтер өз алаңында Тараз футбол клубын қабылдап 0-1 есебімен жеңіліс тапты. Нәтижесінде турнирлік кестедегі үздік алтылыққа кіруге мүмкіндігі болған кеншілер 9-ші сатыға дейін түсіп қалды. Төреші сықырығы естілгенін ақ алаң иелері басымдықты өз қолына алды. Тараз қақпасын біршама торуылдаған Шахтер шабуылшылары оңтүстіктен келген қонақтарды біраз әбігерге салды десе де болады. Кезекті комбинациялық шабуыл кезінде Милан Стоянович Лагиновский күзеткен қақпаға тура соққы бағыттады. Бірақ тараздық голкипер өз орнынан табыла білді. Қонақтар да қарап қалмай қарымта шабуылдарын ұйымдастыра бастады, бірақ бірінші кезеңнің соңына дейін есеп ашылмады. Ойынның екінші кезеңге де жерлестеріміздің басымдылығы анық байқалды. Қос тараптан Тараз қақпасын нысана қалған Стоянович пен Хижниченконың соққылары нәтижесі аяқталып жатты. Айта кету керек, бұл ойындағы Тараз қақпашысы Владимир Лагиновский тамаша ойын көрсете білді. Алма кезек шабуылдармен өрбеген тартысты ойынның 83-ші минутында қонақтар есеп ашты. Шахтер қорғаушыларының қателігін пайдалана білген Гарбанец сол қанаттан Мариске пас шығарған. Берілген мүмкіндікті Марис сәтті пайдалана білді. Қорытынды есеп 0-1. Өз алаңында жеңіліс тапқан Шахтер 24 ұпаймен турнир кестесінің 9-ші сатысына дейін төмендеді. Айта кетейік, Қазақстан Премьер Лигасының 22-ші турынан соң командалар қысқа мерзімді демалысқа кетті. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ардақ тағайын апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман, тұрыңыз.